Сәлем балалар! Шоқ жұлдыздар туралы әңгімемізді жалғастырайық. Сен мына шоқ жұлдызды танисың ба? Ол Таурус, немесе торпақ. Батыстағы тоқты мен шығыстағы егіздердің арасында орналасқан зодиак шоқ жұлдыздарының бірі торпақ. Солтүстік жартышарда желтоқсан мен қаңтарда жақсы көрінеді. Оның латынша атауы бұқа деген мағынаны білдіреді. Ол ерте қола дәуірінен бері танымал ең көне шоқ жұлдыздың бірі. Тіпті кейбір археологтар Франциядағы Ласко өңіріндегі суреттерде торпақ шоқ жұлдызы бейнеленген деп санайды. Шумерлер, ассириялықтар, вавилондықтар, мысырлықтар, гректер, римдіктер сияқты көптеген көне халықтар бұл шоқ жұлдызды бұқа деп атады. Ежелгі Месопотамия астрономдары торпақты аспан бұқасы деп атаған. Гильгамеш туралы аңызда ай құдайы Син қызы шолпанның өтінішімен Гильгамешті өлтіруге аспан бұқасын жібереді. Қаһарман Гильгамеш пен оның досы Энкиду бұқаны өлтіріп, жүрегі мен жамбасын жұлып алады. Аспандағы бұқаның алдыңғы жартысы ғана көрінетінін осылай түсіндіреді. Торпақты табу үшін бұқамен айқасқа дайын Гильгамешті бейнелейтін Орион шоқ жұлдызына көз тігейік. Торпақ оған қанталаған қаһарлы көзімен шоқ жұлдыздағы ең жарық жұлдыз қызыл алып Әлдебаранмен қарап тұр. Бұқаның жауырынынан жұлдызшыларға мыңдаған жылдан бері танымал жарық жұлдыздар шоғыры үркерді табуға болады. Оны жеті қыз деп те атайды. Грек аңызында үркерді Плеонның жеті қызы, теңізшілерді жебейтін мұхит нимфалары санайтын. Бір күні оларды аңшы Орион көріп қойып, қуа жөнеледі. Зевс қыздарды құтқару үшін оларды Орион қанша қуса да жете алмайтын аспандағы жеті кептерге айналдырады. Үркер ең жарық жұлдыз шоғырының бірі. Оны құрайтын ыстық көк жұлдыздар жарығын айналасындағы тоздаң бұлттары шағылдырады. Қыста не көктемнің басында далаға шыққанда Орионның маңына қарасаңдар, торпақ шоқ жұлдызы Таурусты табасыңдар.